Соңғы 10 жылдықта оңтүстік шығыс Азия елдері жаңа ықпалды экономикалық күшке айналды. Қазақстанның осы аймақ елдерімен байланысты бекемдеуге ден қойып отырғаны стратегиялық қадам әрине. Өткен аптада елордаға Малайзия премьері келіп кеткенет, ал осы жетіде президент Сингапурға сапарлады. Экономистер Қасым Жомарт Тоқаев Сингапурмен серіктестікті бұрын болмаған жаңа деңгейге көтерді деп жатыр. Бұл Тоқаевтың Сингапурға президент ретіндегі алғашқы әрі айшықты сапары. Себебі 70-ші жылдары кеңестік кезеңде жас дипломат Қасым Жомарт Тоқаев осы Сингапурде қызмет жолын бастаған. Осылайша араға жылдар салып, енді міне бүтін бір елдің президенті ретінде келіссөз жүргізуге барып отыр. Былтыр Астанаға Сингапур президенті де алғаш рет келіп қайтқан. Демек, жер шалғайлығына қарамастан 30 жылдан асқан өзара ынтымақты екпіндетуге сүбелі соқпақ түзілді деуге негіз бар. Сонымен осы сапарда Еуропа мен Қытайдың ортасындағы сауда инвестициялық хабқа айналған Ли Куан Юдің елі қуатты Сингапурмен алыс-берісті әзірге 2 миллиард долларға жеткізсек деген уағдаластық жасалды. Қасым Жомарт Тоқаев тек Сингапур президенті мен премьер-министрінен бөлік алпауыт компаниялардың басшыларымен де кездесті. Қазақ еліне инвестиция құюға шақырды. Бір түйір қазба байлығынсыз тек адам капиталының арқасында суырылып алға шыққан Сингапурдың даму моделін Қазақстан үнемі үлгі көреді. Экономикалық ілгерілеуде осы елдің стиліне жиі сүйенеді. Сондықтан Сингапур сияқты қаржы мен инновация шоғырланатын сенімді орталыққа айналуға ұмтыламыз, деді президент. Иә, бұл елдің Temasek холдингіне қарап кезінде Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қоры дүниеге келген. Жемқорлықты түбімен жоюда табысты қадам жасаған Азия алыбынан бұл бағыт бойынша да аларымыз мол. Азия құрлығындағы алақандай ғана мемлекетке жасаған президент сапар жайында Бекзат Аманов баяндайды. Сингапур шығыс пен батыс колоритет оқысқан таңғажайып мекен. Бұл елді жаһан миллионерлер қаласы деп таниды. Былтыр жалпы ішкі өнімі 500 миллиард долларға жуықтады. Дүниежүзінің экономикасы теңселсе де Сингапур серпіліс көрсетті. Іс жүзінде мұнда қазба байлық жоқ, тіпті ауыз судың өзін көршілерінен сатып алып отыр. Ақылды ақшаға айналдыруға бейім Азия алпауытының көңілі Қазақстанға ауып тұр. Сол үшін Қасым Жомарт Тоқаевты келіссөзге арнайы шақырып, әлеуеті мен мүмкіндігін көрсетті. Сапар Истана сарайынан басталды. Мәртебелі меймандар үшін ғана ашылатын резиденцияда Қазақстан әнұраны араға 20 жылдан аса уақыт салып қайта шырқалды. Қасым Жомарт Тоқаевты Тарман Шанмугар атынан қарсы алды. Ресми рәсімнен кейін Қазақ басшысы құрметті қонақтар кітабына қолтаңба қалдырды. Қасым Жомарт Тоқаев саясаттағы еңбек жолын дәл осы Сингапурдан бастаған. 1970 жылдары дипломат болған жас маман енді президент ретінде қайта оралды. Мемлекет басшысы жергілікті халықтың тыныс-тіршілігімен етене танысты, демек мүмкіндігін де бес саусақтай біледі. Сол үшін серіктес ретінде дәл осы мемлекетті таңдауы бекер емес. Экономическая активность. Президент Сингапурмен арадағы экономикалық белсенділікті мүлде жаңа деңгейге шығарды. Расында біз Еуразиялық кеңістікте нағыз сауда-саттық хабқа айналуымыз үшін негізгі капиталға салынған сыртқы инвестиция көлемінің жалпы ішкі өнімдегі үлесін 25%-ға дейін ұлғайтқан жөн. Ол үшін осы Сингапур секілді мемлекеттермен байланыс нығайтылуы керек. Бүгінде елде екі тарап бірлескен 140-тан астам компания жұмыс істейді. Сингапурдың Қазақстан экономикасына салған инвестициясы 1,5 миллиард доллардан асты. Ал өзара сауда көлемін 2 миллиард доллардан асыру жоспарланды. Қасым Жомарт Тоқаев алдымен Сингапур президентімен кездесті, кейін келіссөз үстеліне премьер-министр отырды. Басшы лауазымына жаңадан қосылған Лоуренс Вонг екі елдің бірлескен жобаларын құптайтынын жеткізді. Шын мәнінде бұл сөздің астарында үлкен мән жатыр. Ең бір амбициялық жобалардың бірі әрине бұл Қазақстан, Қытай, Сингапур дәлізін дамыту болып табылады. Сингапур Орталық Азия нарығына шыға алмай отыр. Ал жаңағы Қазақстан арқылы бұл мақсатқа да қол жеткізеді. Екі басшы алты құжатқа қол қойды. Бұл үкімет аралық қатынасқа қарқын қосатын келісімдер. Ал екі елдің бай бағландары жиналған бизнес форумда нағыз іскерлік уағдаластықтарға қол жеткізілді. Сонымен келіссөздерге келсек, Қазақ Эйр компаниясын Вьетнам кәсіпкерлері сатып алды. Енді олар 5 жылдың ішінде елге заманауи су жаңа ұшақтар әкелуге міндетті. Мұндай бастама бағаны бағындырып, сапаға серпін беретіні анық. Сол үшін президент те қолдау білдірді. Вьетнамдық Совико Групп компаниясының Қазақ Эйр авиакомпаниясын жекешелендіруін құптаймын. Бұл Қазақстан мен АСЕАН елдері арасындағы әуе қатынастарын жандандыруға мүмкіндік береді. Совико 5 жылдың аясында кем дегенде 20 Airbus немесе Boeing ұшақтарын қоятын болады. Көп дегенде 50 ұшақтарын қоятын болады. 20 ұшақтың күні
1,2 миллиард доллар құрайды. Я енді екі өңір арасында жол қысқарат, жолған емес тауар жеткізу мерзімі де бір шамаз аймақ. Тасымал туралы айтсаң, тағы екі ауқымды құжаттың шеті шығады. Ең біріншісі Қазақстан темір жолы мен PCA International арасындағы келісім. Сингапурлық тарап шойын бағыттарды түгел цифрландыруды көздеп отыр. Соның арқасында Қытайдан өтетін тауар жылдам әрі қауіпсіз болады. Біздің платформа кәсіпкерге қолайлы жағдай жасайды. Ол қашықтан өз тауарының қайда бар жатқанын, кедендік тіркеуден қалай өткенін бақылай алады. Қазір кей тауар Қытайдан Қазақстанға келгенде, кәсіпкерлер оның қайда екенін табылмай қалады. Біз бұл мәселені шеше аламыз. Елде маркетплейстен тапсырыс берушілер көп, бұл көбіне қыз-келіншектердің ермегі, алайда арзан болғанымен жеткізілуі баяу. Бұл мәселе шешілетін болды. Қазпошта компаниясы Сингапурда өз орталығын ашып, Сингпостпен стратегиялық ынтымақтастық туралы келісімге келді. Демек, көлемді сәлемдемелер жылдам әрі қауіпсіз келеді. Сервисті бүгіннен бастап қостық, яғни 2 айдың ішінде біздің қазақстандықтар Қазпошта керуені арқылы виртуалдық адрес ашып, Қазақстанға дейін 3 күннің ішінде жеткізетін болады. Әуелде географиялық алшақтық екі мемлекет экономикалық ықпалдастығын тежеп келді. Қазір екі елде мұны кедергі көріп отырған жоқ. Сингапур Қазақ жер арқылы Орта Азия нарығына кіргісі келеді. Астана мұндай ұсынысқа ашық. Негізгі бағыттың бірі Транскаспий дәлізі. Аталған бағыт Еуразия кеңістігіндегі ынтымақтастықты мүлдем жаңа деңгейге шығара алады. Бұл орталық және Шығыс Азиядан Еуропаға шығатын ең төте әрі орнықты жол. Сингапур компаниялары мен қаржы институттары бұл саладағы бизнес пен инвестицияның мүмкіндіктерін зерттеп, айтарлықтай пайдаға кенеле алады деп санаймыз. Сингапур шағын аралдан осындай алып шаһарға айналды. Халқы өте тығыз орналасса, ұзын сонар кептелісі жоқ. Биік ғимарат, бос кеңістік көп. Мұның бәрі сәтті цифрландырудың жемісі. Енді осындай таңғажайып қаланы тұрғызған тарап Қазақстанда жаңа заманауи шаһар салмақшы. Бұл жоба болашақта Орталық Азиядағы Сингапурға әрі халықаралық жетекші бизнес хабқа айналуды көздейді. Осы мақсатқа бөлінген 1000 шаршы километрге жуық аумақ арнайы экономикалық аймақ режимінде дамиды. Сингапурлық Сурбана Джурон компаниясы аталған жобаның кешенді жоспарын әзірлеген ерекше атап өткім келеді. Сингапур стиліндегі жаңа мегаполис Алматы облысында салынады. Бүгін президенттің мемлекеттік визит шеңберінде Алатау қаласының презентациясы өтті. Қаланың өзін құру, ары қарай оның концепциясын қабылдау, жақында ғана үкімет қаулысымен бас жоспар қабылданған болатын. Сингапурдың да бізден аларым ол, жер қойнауымызда әлі барланбаған 500 генш бар. Олар осы геологиялық барлауды ойластырып отыр. Біз Қазақстандағы мыс және фосфат кен орындарын барлауға қызығушылық танытып отырған Индорама компаниясымен ұзақ мерзімді ынтымақтастық орнатуға үлкен үміт артамыз. Мұнай химиясы өнімдерін шығаратын ірі кәсіпорын Индорма корпорациясы Жамбыл облысында толық циклді фосфордың айтқышы өндірісін ашқысы келеді. Компанияның 32 елде 136-тан астам өндіріс алаңы бар. Демек, сенімге селкеу түсірмейтін серіктес бола алады. Бұл жобаны қарастыратын боламыз, үлкен потенциал бар деп ойлаймын. Сингапур таза қала, әрине бұл темірдей тәртіптің жемісі, қоқсың деу үшінде жетік меңгерген. Бізді осы инновациялық әдіс қызықтырады және тәжірибе алмасуға дайынбыз. Сондай-ақ фармацевтика мен биотехнологиядағы жетістіктерінде қолдануға ниет бар. Біздің елдің фармацевтика саласы өңірдегі ең қарқынды дамып келе жатқан нарықтардың бірі. Pfizer, Roche, G Healthcare және Philips секілді әлемдік жетекші компаниялар дәрі-дәрмек пен медициналық құрал-жабдықтардың жергілікті өндірісін ашуды жоспарлап отыр. Біз бірлескен зерттеулерді, сондай-ақ дәрілер мен биопрепараттар өндірісін қаржыландыру үшін Бәйтерек ұлттық холдингі мен Forbright компаниясының инвестициялық қор құру жоспарын құптаймыз. Жалпы бизнес форумында 10-нан аса келісімге қол қойылды. Президент бірлескен жобаларға бастамашылдық жасаған компания басшыларымен жеке кездесті. Қазақстанның әлеуеті озық идеялы, білімді әрі дарынды жастарында деуші едім. Қазақстан мен Сингапур ақпараттық технология, инженерия, ғылыми медицина саласында ынтымақтастықты күшейте алады. Бұл Сингапурдың аға министрі әрі ұлттық қауіпсіздік жөніндегі үйлестіруші министр Тео Чехин. Ол президентпен кездесіп, оның беласу кітабына қолтаңба сұрады. Қазақстанға жасаған сапарында сатып алыпты. Зор ықыласпен оқып, қажетіне жаратқанын айтады. Екеуі біраз саладағы ынтымақтастықты жан-жақты талқылады. Әрі қарай Сингапур лекциясына беттеді. Юсоф Исхак институты бұл алаңға әлем таныған терең тұлғаларды ғана шақырады. Талқы алаңында Қасым Жомарт Тоқаевтың оймақты ойын тыңдайтын мүмкіндік туды. Ол тәжірибелі саясаткер, бірнеше тіл біледі. Сингапур шағын мемлекет, бірақ бізді Қазақстанмен көп нәрсе байланыстырады. Мұнда дәріс оқу үшін жаһан алдында саяси салмақ пен үлкен беделің болу керек. Қазақ басшысы Сингапур лекциясында өз ұстанымымен бөліскен. Орталық Азиядағы тұңғыш президент атанды. Өз сөзінде қос елдің даму жолын салыстырды. Қазір біздің ел даму бағдарын әділетті Қазақстан бағдарламасымен байланыстырады. Ал мұнда алға Сингапур жобасы жүзеге асырылып жатыр. Қос құжатта халықтың қамын бірінші орынға қояды және елдің игілігін әрбір азамат сезінуі тиіс деген қағидатты ұстанады. Ауқымды ұлттық трансформация оңай үдеріс емес,
бірақ қанша қиын болса да, біз бұл стратегиялық бағытымыздан айнымаймыз. Президент ядро қаупы жайлы айтты. Бұл сынақтан қатты зардап шеккен ел ретінде мұндай қатерге үзілді-кесілді қарсымыз. Десе де әлемде алауыздық артып барады, ал түрлі текетірестің нүктесін қоюға тиісті ұйымдар беделінен айырылып бара жатқандай. Сол үшін президент Біріккен Ұлттар ұйымына реформа жасауды ұсынды. Көп жақты институттардың абырой беделін қалпына келтіріп, мультилатерализмге тың серпін беру үшін оларды жаңғыртқан жөн. Оны көптен бері пісіп жетілген Біріккен Ұлттар ұйымының реформасынан бастау керек. Қауіпсіздік кеңесіне жан-жақты реформа жүргізбейінше біз бұл міндетті орындай алмаймыз. Ал бұл тұңғыш рет өткен Қазақстан-Сингапур ректорларының форумы, жиынға 150-ден астам ғалым қатысты. Жоғары білім беру саласындағы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Бұл динамика Наньян технологиялық университетімен өзара түсіністік туралы меморандумға қол қою арқылы жалғасады. Бұл меморандум Қазақстан үшін маңызы зор су ресурстарын басқару саласындағы ынтымақтастыққа бағытталған. Қазақстанда су тапшылығы әсіресе оңтүстікте өткір тұр. Су мәселесі Сингапурға да таныс. Тұщы судың қадірін білетін халық. Сол үшін сұрақтың шешімін енді қос елдің ғалымдары бірлесе анықтамақ. Осы 50-60 жылда жинаған олардың бүкіл технологиялар тәжірибесін біз Қазақстанға әкелетін боламыз. Атақты Ли Куан Юдің ұрпағы Ли Сиан Люн де мемлекетін дамытуға атсалысып жүр. Жақында ғана Сингапурдың үшінші премьер-министрі әрі аға министрі лауазымына келді. Сапар барысында президент онымен де кездесті. Сингапур әлемдегі ең шағын 20 мемлекеттің қатарына кіреді. Жерінің көлемі тіпті Астанадан аз. Бірақ осыған қарамастан әлем алпауыттарымен терезені теңестіріп, үзеңгіні қағыстырып жүр. Бұл мемлекет өзінің егемендік алған жылы сыртқы сауатты саясат пен инвестицияға басымдық берді. Біздің елде қазір дәл осы бағытта жүріп келеді. Бекзат Аманов, Марат Тиханбаев, Дулат Интебеев президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.